Эй, ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Бүгін біздер дейтін Scrap Mechanics ойнайтын боламыз. Менің қасымда Маулен және де Али. Ассалаумағалейкум, достар. Ассалаумағалейкум, достар. Бүгін біз не істейміз Scrap Mechanics-ті? В общем, бүгін біздер дейтін көлік соғамыз да, сементке жерде жарысатын боламыз. Drag Race. Қой, короче, пацаны, түсіндіңдер ма? Условия қандай? Условия, тыңдап алыңдар. Ракетный двигатель қоюға болмайды. Тек қана обычный мотор бар ғой. Сол мотормен ғана, бірақ мотормен жүретін қылып жасаймыз. Дөңгелек үлкен болады, кішкентай болады, 100 амортизатор болса да, бәрібір өздерің білесіңдер. Бірақ дөңгелек болса да, самый главный, соңына дейін финишқа дейін кім бірінші жетеді, сол ұтады ғой, түсіндіңдер ма? Давай, давай. Ал давайте, үшеуің үш жаққа барып соға беріңдер. Бір-бірімізді көріп соға береміз ғой, енді әзірге сондай бола берсін. Мен дейтін, қандай материалдан соқсам болады, достар? Білмеймін, любой материалды қолданамын. Темір қолдана берейінші, темір самый главный, прочный. И және де түрінде келтіресіңдер ғой, түрлері де әдемі болу керек деген сияқты ше. Хорошо, хорошо. Аха, все, давайте. Сен темір таңдаса, мен самый легкий блок таңдамаймын. Ну е, әркім әрқалай істейді ғой, достар. Өзі біледі кім немен істесе де. Так, бірінші давайте, достар, металын былайынан құрып алайық. Машинаны мен дейтін примерно ұзындау қылайыншы. Не дегенмен Drag Race-ке кішкене ұзындау болса дұрыс болады. Аналар менің тактикамды біліп қоятын болды ғой. Е-мое, еще аударылып қалмайтын болу керек. Ойлану керек, ойлану керек, достар. Е, сіздердің іштеріңіз пысып кетпес үшін мен бұны дейтін жылдамдатып жіберетін боламын. Менің көлігім осындай бір Бэтменский көлік болып келе жатыр. Артқы дөңгелектерін қараңыздар. Ойбай, ой, дәу гигантский амортизаторлар бәрін істеп қойдым. Менің өнші өте керемет болып келе жатқан сияқты. Не жерден секіріп тұрып былайынан отыруға болады. И не жерге бір мотор қалдырдым. Енді маған алдыңғы дөңгелегін істеу керек. Бізде Маулинде проблема болып жатыр. Ұшып кетіп жатыр ойыннан қайта-қайта, достар. Так, не жерге былайынан амортизатор қоямыз да, біздер екі дөңгелек бұрылатын қып істейміз да, әлде қалай істесек болады екен, достар? Білмеймін, қазір көреміз, достар. Ойланып давайте айналдырып жіберейік тағы да. Че там, пацаны, қалай екен менікі? А, қарасай, Маулен, қара. Үсенкі немене бәле? Абнаш бұршты. Аэродинамика ма, типа? Базару нет, достар, аэродинамичный Мауленді қараңыздар. Авдарлық қуатанан қаз, оңға солға. Кәні, қасқыр бектікін көрек? Опана, таза формула, адим ғо, али сенкі, а? Чоза амортизаторлар, но? Базару нет, дерскі, отыратын жерін көрекші. Моторын артқа қойыпты, молодец. Давай бұны бояп бәрін істейік, менде до конца бітірейін, достар. Мен қатер механический бір нәрсе болып кетті, өзім осындай сауап үйреніп қойғанмын. Бірақ мотор әлі еш нәрсесін жалғаған жоқпын. Қазір жалғағаннан кейін бәрі четко болатын жер деп ойлаймын. Мұны бүйтіп түсіреміз, типа занизитетеміз, бір жерге шыға алмай жатсақ жаңада алдын көтереміз ғой, достар. И үстеміз осылай кете береміз. Так, бұл негізі қатты занизитетілген жоқ. Мына жерін әдейі тесік қойдым, чтобы настроить ету үшін. Стандартты бізде мынандай заниженный болу керек, міне, достар. Во, міне. Алды төменде болу керек қой, сол кезде дерзкі жүреді кішкене. Задний ведущий қылмаймыз, ая достарынан бәріне жалғап шығайық құрсын. Бәрі артында дейтін төрт дөңгелек бар, дәу-дәу гигантский. Бұның бәрін былайынан настроить етіп қоюымыз керек, алдыға қарай айналу керек қой, не дегенмен. Енді моторға күш беру керек, ол үшін тағы да не жерін былайынан тест жібереміз, достар. И моторға қазір күш береміз, давайте бір орташа күш берейік, и айдап көрейік, потом бәрін жабамыз. Базар өнет, дрифткар болды ғой, достар, қараңыздар. Нау, түке жүрмейді ғой, е-мая. Базар өнет, Али, қарсай, дрифт көрдің ба? Түке жүрмейді, менікі дрифтпен ғана жүреді ғой. Біз түке жарсайын деп отырмыз ғой. Білем ғой негізі, бірақ сонда да дрифтпен. Білесің ғой, түке жарсайын деп отырмыз. Негізі білем, түке жарсайын деп отырмызды. Соған қарағанда настройт өту керек сияқты ғой менікі, не? Мұнан кім қара, мә, саған алды үш бұрышына, как соғысқа.
Басымек қалай бастайсыз саптан? На дыбық тұрама, на дыбық дима қалай айтушы еді, арқы дүңгілікке тұрады. Сен де типа менің технологиямды қолданыпсың, е? Ой ба, неқтан немене бәлі? Кән, менкі алдың көтермейді, менкі алдың көтермейді, но тіке жүрет менкі. Но бірақ қиын тіке жүргені, базар жоқ. Жо, болады бірақ, достар, қараңыздар. Қазір бұған максимальный мощность қосуымыз керек, а то достар болмайтын ау дейтін. Максимальный қосса не болады екен, достар, көрейікші, давайте мені максимальный мощность кеттік ал. Ооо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 полный привод жасай салай ба? А? Қалай ойлайсыздар, достар? Әлі тек задний бола берсін ба? Полный жасай салайыншы, өйткені маған ұту керек. Қатты тарту керек қой не дегенмінді. Так, қазір полный привод жасай. Қыстырып қалын! Ой, бай! Қыстырып атырым, неқ отырамыз, қайтадан шығамыз. Маулин, сенде полный привод ба? Менде полный. Али, сенде ше? Тоже. Полный елдің бәрінде менен басқасы, достар. Прикин? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 дөңгілік бар ғой машинамда. Али, сенде де сонда, я? Ой, бай! Полный привод жасаймын, что-то бір түрлі жүріп кетті ғой. Ой, бай! Ну, нормально, нормально, зато қатты жүру керек, максимально қатты жүру керек. Маулин, сен дрифтовать етем, аударылып қалмай ма? Лаңға басай, не істеймін, қай жақтасың? Қа, артқа баратырмын, күте тұр, баратырмын, баратырмын саған. Кән... Алды көтерілесін. Маулин, істек қойған, қараңыздар, достар. Секіріп жүр ғой машинасы. Базар жоқ, достар, что-то алдыңғы приводтар бекер қосқан сияқтымын. Кән былайынан алдын көтеріп қойып жүріп көрейікші, қалай не болады екен. Ооо, екі сағат көтеріледі. Йо, былай алдын көтеріп жүрсең болады тек қана, ма. Маулин, мен вообще тек қана алдын көтеріп жүремін ғой деймін. Йо, тек қана алдын көтеріп жүремін мен осылайынан. Давай кім алдын көтеріп ұзақ жүреді десең. Давайте, достар, кеттік Маулин жақтарға барайық. Что-то мен... Опа. Давай. Үстіп шамыз. Аха, озуға шанс бар негізі менде. Че там, жігіттер? Қалайсыңдар? Нормально ма бәрі? Во, достар, қараңыздар, мынадай дәу қылып тұрып мына жерге финишті соғып қойдым. Осының ішінен кім өтеді, сол ұтады. Лимно стена. Кім жапсады, сол ұтады, о примерді. Ойбай, Маулин. Че за жабза? Өзің ұшып кеттің бе? Маулинтің заценитет жүреміз, а? Так, давай айдап көрсем бола ма, әлі болмайды, потом айдап көрейік. Бір-бірімізкін айдамай ақ қояйық. Жо, жақсы, краскілеп қойыпсың жап жасылға. Сен мынау еще плавающий ағаштан соққансың ғой, білесің мынау жүзеді сенікі. Жүзгізіп көру керек қой, анау ең плавучий көп ағаш қой сенде. Сондай. Алда шүкірің, болмайды ғой, мынау адам өлтіреді ғой. Адам асып өткеді ғой, сен бойын еміз, шашын жүріп кетеді. Сен мынау алды көтереш. Читерсің ғой сен. Мен үйтіп істемедім, қойшы мен түрін қорқтың келі. Қалай болды, Али, Маулин менікі қара. Тіпті алдын көтеретін болса қойсасы ұзынғыу керек тағда бұның ше. Біздікі дейтін достар, мына машинаның қасында ойыншық болып қалды ғой. Ойбай, мынаны таза формула 1 ғой, браттан. Че там болдың ба? Формула 1 несін изучать еткен ғой. Қарашы Маулин, артын қарашы. Йокалы мұны. Кәріп жүзі жатыр ғой ақы. Ей, жүрісін айтса, дөңгілек немене бәлі жалпақ қой типа, я бұл. Айдап көрейін, Али. Бола ма? Кәрін қара. Мен ақылы. Йоны, жүрісі дерскі бе? Жалпақ, уууу. Үші управление бар ғой, прикин. Бағман. Енді ау, е? Қызық сайыс болайын деп тұр ғой. Ондай кеткен жақпын. Жақсы. Қазір көліктер жайлы айтып шығатын боламыз. Бірінші қатысушымыз ол дейтін Али. Міне достар, қараңыздар, Қасқырбек көлігің жайлы айтып өтші, Али, давай. Менің көлігімнің атауы Феррари Ламборгини Центенарио. Короче, бұл деген Формула 1 машинасы ғой. Аха, выхлоп бар. Сен көрдің енді, бұл сондай болатын шығар енді. Заңға сай номер бар, е, бәрі, саңыз ғалды. Номер бар, фара бар ғой ғалды. Аха, артқы дүңгілігі жалпақ, е? Үш дүңгілік жалғап тастағансын, е? Е. Аха, нау нелер, үш бұрыштылар, ауан. Аэродинамик бейді, ауан бейді, шүкті, тез шығасын ғой. Алдында фара бар, артында фара бар. Бағала өтіңіздер, е, қанша баға бересіздер, бірден 0-дан 10-ға дейін. Давайте, екінші бізде Маулиндікі. Бұл негізі супер болған басында.
Супра! Бата ол супрада шеге қалмаған болмаса. Каркас қана қалған ба? Не тұрға шық тұрға, типа выхлып ба? Иә. Сізді выхлып оптасында мәні. Базар жақ, номер бар самый главный. О, выхлып прямо мотовы жағапты ғой еще. Иә, адам өлтіруге ғой, аэродинамикасын. Стандартын безопасы не подходит. Сен кеде өлтіруге. По документам бұл супер маған. Менкі астынан ғой, аяғынан бейті аударып кетті. Жарайды, басқа еш нәрсе айтпайсың ба көлігің жайлы? Жоқ, сол по документу супра 2019 түсінбедім мен вообще. Бұл ма ауды көтеріп кетпес үшін ғой. Ей, түсінікті. Ал достар, Маулендікінде бағалап өтіңіздер. Мынау үшіншісі менкі, менің көлігімнің аты Таракан деп аталады. Қараңыздар, тараканный көлік. Бұл есігі бар екен, ал есігі типа есігі. Иә, енді қанат қосып қойдым міне достар, осылайынан ұшып кете алады таракан көлік. Ал давайте достар, көп сөйлемей біз жарысымызды бастаймыз. Тағыда кеттік. Отырыңдар көліктеріңе жігіттер, салоннан көрейікші. Ма салоннан дым көрінбейді, базар жоқ. Али аржүрсе, Алидің мажас өзі біреу уақыт тұратын сияқты ғой. Иә, жауаптан ішіне сыймаймыз да ғой қазір. Е йо ар жақтағы не старт дәу. Уф, білмеймін қайсысы кімдікі ұтатынын. Жақын тұрып жатсың Али, бір бірімізге тиіп кетеміз қазір. Ше негізі, бір екі үш гол. Ойбай тайыпватыр менікі. Емай тайыпватыр достар, менікі бірінші келеатыр тайыпватыр. Жоқ премьерда келеатыр. Управлять ету керек, алдын көтеріп жатыр. Қисық кетіп жатыр. Неге осы кетті Алиппен? Емай супра сирен келді. Батыр жоқ достар, менікі солай етіп баратыр. Супа кетті жатыр. Тиниш, давай, Маулен бірінші кетіп барады. Джоулен бірінші кетіп барады. Маулен бірінші кетіп барады. Же, оттым мен. Базар жоқ, Маулен ұтты достар. Мұналарын дұрыс болады, жоуларын қисық-қисық қосыңдар. Мен екінші келдім, е. Де, супа ұтып кетті. Жоуларын қисық болмағанда мен келетінем. Давай, так, Маулен бір рет ұтты, тағы да көрейік артқа қарай осыдан. Қаяққа келетсің ба? Маулен тікінде управление жоқ қой, Маулен осы жолы управлениенің кесірінен қалады деп ойлаймын мен достар. Мен еще жесткісті қостым машинама, жесткі лау болды. Давай, кел. Қасыма тұрып алды, че там бастаймыз, а? Давайте. Сана давай. Бір, екі, үш. Гоу, давай. Менікі бірінші бастай алмайды бақ, ия. Менікі бірінші бастайды бірақ, достар. Нормаль, давай. Жоқ, әлі алдында. Кетті. Давай, лақтырады. Давай, артқа қарап. Менікі скорс аса управление жақсы болып кетеді негізі. Наоборот па? Ода, видишь, екі дөңгелек қой, төрт дөңгелек емес қой. Екі дөңгелекке тұрады да кете береді ғой шын. Астынан менікі алдын көтеріп бара жатыр. Қайтадан озып бара жатыр. Өзі біраз қосшы өлген сияқтысың чето. Че? Скамене жестко алып кетіп қалды ғой. Менікі ма біреу алдын көтерсе қатты жүреді менікі Маулен алдын көтерсе. Тоқта, ана мен алдын көтергізем, мен қазір алдын көтергізем. Сен вообще басқа жаққа кетіп бара жатыр. Тіке дұрыс қой, дұрыс. Ана жақта сценаға кім бірінші соқса соғытады ғой, короче. Кетіп бара жатыр. Скоп салды ма екен, давай. Маулендікі озып бара жатыр. Базар жоқ, иә. Маулен достойно отты, красавчик. Мойындай. Мен алдын көтеремін, достар. Все, мен жетіп қойдым. Базар жоқ, молодец Маулен, молодец. Қасырбек, соңғы орын сенікі. Мен екінші орын. Молодец Маулен, мына машинаның бәрін саған береміз. Мен түсіндім, не үшін қолға. Все, красавчик. Осымен достар, біздің видеомыз соңына жақындап келе жатыр. Осындай видео тағы да шыққан қалайтын болсаңыздар, давайте достар комментарияға жазып өтіңіздер, лайктарыңызды басыңыздар, аямай басыңыздар. Пока, давайте достар. Сау болыңдар. И каказ влезет кетем ба? Сау бол десе Али. Сау бол. Сау бол деп. Ha ha ha.